Парламент сенатының депутаттығына кандидат Жамбыл облысы әкімінің бірінші орынбасары Бекболат Орынбеков Мойынқұм аудандық мәслихат депутаттарымен кездесу өткізді. Өзінің сайлауалды бағдарламасына сәйкес Бекболат Серікбекұлы халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру мақсатындағы жобаларға ерекше зейін аудару керектігін айтты. Сонымен қатар медицина, білім саласы мен ауыл шаруашылығын дамыту мәселелеріне қатысты жоспарлармен бөлісті. Кездесу соңында халық қалаулылары да өз ұсыныстарын жеткізді.